Армыс ардақта қайын, экс-депутат, бүгінгі министр саясат Нұрбек кімнің мақтауын асырып әлекке түсіп жүр. Сіздей бастық мені болған жоқ ешқашанда. Білім және ғылым министрлігі екке бөлінгелі Асхат Аймағамбетовтің жалақысы қаншалықты азайды? Үкіметтің тиісті қазіргі уақытта бекіткен мөлшері бар. Атырау облысының әкімі Серік Шапкеновтің бір күндік жалақысы қанша? Қазір менің жалақым 1.600.000 теңге көлемінде. Халықтың ақшасына күн көріп жүрген депутаттардың балалары неге шетелде білім алуы керек? Это его право. И каждый депутат сам должен ответить перед вами, перед народом. Марвелге бәсеке болатын отандық комикстер жұрттың көңілінен шыға ма? Комикстерге халықаралық бәйге жариялауды ұсынамын. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызға сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Саясат Нұрбек саясатта жаңа сатыға көтерілді. Бір жылда екі рет серт беретінін жаңа министр үш ұйықтаса да түсінде көрінбеген болар. Ол ма? Мұндай жайт ел тарихында бұрын соңды болмағанда шығар. Бірақ шенеунік бұл жолғы ант қабылдау рәсіміне аса қатты дайындалмай келіпті. Қазақстан Республикасының халқы мен президенті алдында өз отаным Қазақстан Республикасының экономикалық және рухани даму ісіне барлық күш жігерім мен білімімді жұмсауға, беделін нығайта беруге салтанатты түрде ант беремін. Дәл осылай бір-екі ауыз сөзді жатқа соқпай, көзін парақтан алмай зудыратып оқып шықты. Бұл тілін кәлимаға келтірмегеннің кесірі ме, әлде бұған дейін абдырап сасқалақтаған өзге әріптестерден асып түскісі келмеді ме екен? Хош, айтайын дегенім, үкімет үйіндегі антын саясат мырза бісмілядан бастамады. Ал наурыз айында мәжіліске келген ол сөзін бұлай бастаған болатын. Бісміля деп антымды беріп, қатарларымызға қосыла кетейін. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Сөйтіп конституцияға қолын қойып ант су ішкен соң депутат ретінде жұмысқа кірісті. Үш айдай парламенттегі жылы креслосында отырды. Алайда көштен озбады, қарапайым қатардағы депутат ретінде ғана есте қалды. Енді міне мәжілістен әумин деп кетті. Үлкен болып қалу үшін ғаламға үлкен арман керек екен адамға. Менің арманым білесіздер, қанша мына осы 40 жыл жасымды білім, ғылым, ағартушылық, біздің жастарымыз, біздің мектептеріміз, біздің жоғары оқу орындарымыз мықты болсын, халықаралық стандарттарға сай болсын, ғылым көтерілсін деген бір арманмен жүрген азаматпын. Ерлан Жақанұлы пісімілі деп баста деп шын ниеттен де сол пісімілім осы қабырғаларда сақталады. Мен әрқашанда сіздердің жанымдамын. Арманын ақиық ақын Мұхтар Шахановтың шығармасымен жеткізген жаңа министр осылайша жаңа ведомствоның тізгінін ұстады. Қаперге салайын, президенттің жарлығымен білім және ғылым министрлігі екке бөлінгенді. Оның біріне саясат Нұрбек жетекшілік етсе, екіншісін Асхат Аймағамбетов басқарады. Жұмыс азайған жоқ. Бізде 7 миллион адамға жауапкершілік болса, қазіргі уақытта бізде 6 миллион 300 мың адамға біз жауап беретін боламыз. Енді қарасаңыздар, бізде 7,5 мың мектеп, онда оқып жатқан 3 миллион 600 мың біздің балалар. Жалпы біз 1 жастан 17-18 жасқа дейін жауапкершілік бізде. Сондықтан жалпы жауапкершілікте де, жалпы жұмыста да азайған жоқ. Ғылым өз алдына бөлек отау тігіп кеткен соң Асхат Қанатұлына жүктелетін міндетте азаятындықтан көпшілік жалақысы да қысқара ма деп қалды. Алайда Аймағамбетовтің пайымы барлық министр бірдей еңбекақы алады дегенге саяды. Жалақысы азайып қалған жоқ па министр? Ол мен үкіметтің тиісті қазіргі уақытта бекіткен мөлшері бар. Барлық министрліктерге, барлық жалпы бюджеттен қаржыланатындарға бәрі бірдей. Ал ғылым және жоғары білім министрі жаңа қызметке кіріспес бұрын жалақысының қанша болатынын білмепті, тіпті келісім шартқа да қол қоймаған. Бірінші мақсатымыз институтты құрып алу.
Ендеше саясат Нұрбекке құлақ қағыз, жалақыңыздың қанша болатынын біз айтып көрейік. Осы орайда экс-еңбек министрі Шапкеновтың мына бір сұхбатының бір көмегі тиіп қалар. Серік Жамбылұлы министрлер кабинеті мүшелерінің жалақысын жария еткені бар. Депутаттар мен үкіметтегілердің айлықтарына енгізілген мораторийді ескерсек, бұл сомма алдағы 5 жылда сақталуы керек. Қазір менің жалақым 1 миллион 600 мың теңге көлемінде. Негізінен жалақы мен енді 7 күнін бұнда істеген жоқпын ғой. Сондықтан бұл 7 күндікін деп қосып есептеу керек болар. Одан көп болар. Одан көп болуы мүмкін. Ал министрлердің 1 миллион 600 деп айтты. Министрлердің қазіргі жалақысы. Бірақ бас ғалым жалақыға бас қатырып жүрмеген сыңайлы. Жалпы ақша жоқ, жетпей жатыр деп те күрсініп түгілмейтін сияқты. Жұрт құсап қиналмайтын да тәрізді. Жылы орынтаққа жайғасқан жаңа министрдің балалары Кипрде білім алады екен. Екінің бірі өз перзентін шетелде оқталмаса анық. Көңіл қаламағаннан емес, жағдайдың жоқтығынан. Келісесіз бе? Он буквально 3 или 4 месяца только стал депутатом. До этого он не был депутатом, он за счет налогоплательщиков заработную плату от бюджета он не получал, поэтому это было его право. Ну а в целом депутат – это выборная должность, и здесь я нарушение какого-то законодательства не усматриваю, и какой-либо ревизии проводить мы не будем. Мәжіліс төрағасы өзінің қол астындағы бұрынғы қызметкерін осылай ақтап алуға тырысты. Бұл оның құқығы деп қысқа қайырды. Бұл ретте Ерлан Қошанов та өз балаларының қайда оқығанын жасыра қоймады. Это его право. И каждый депутат сам должен ответить перед вами, перед народом, перед обществом за свои, где его дети учатся или где его семьи проживают. Я лично за себя могу ответить, что мои дети учились в обычной школе здесь, 60-й лицей. Сені жығып бермей, керсінше барынша сүттен ақ судан таза қып шығаруға дайын тұратын осындай басшыдан қалай айналмайсың айтыңызшы. Экс-депутат бүгінгі министрдің менде ешқашан сіздей бастық болған жоқ деуі де бекер емес қой шіркін. Ерлан Жақанұлы, сізге үлкен рахмет. Мен шын жүректен айтайын, сіздерге сіздей бастық менде болған жоқ ешқашан да. Өте ел ағасыз аға. Сіздің көмектеріңіз, қолдауларыңыз керек болады, қадірлі әріптестер. Егер сеніз, бір қазақтың бір жақсы сөзі, өнер ағып тұрған бұлақ, бірақ ғылым жанып тұрған шырақ. Сол жанған шыраққа айналу керек біздің ғылымымыз. Беуде қордаланып қалған проблемаға толы салаға келген шенеуніктің алға қойған мақсаты да айқын, жоспары да жойқын, тіпті ғылымның беделін арттыру мәселесіне келгенде темір адам кейіпкері Тони Старк пен Халк яки профессор Брюс Беннерді аузынан тастамады. Очень важно сейчас сделать науку вновь популярной, интересной, сделать научную карьеру неким большим карьерным проблемам. Посмотрите на все фильмы Марвела, Брюс Беннер, Халк, ученый, Тони Старк, ученый. Главные герои, они ученые, мы должны вернуть статус ученого как инноватора, как человека, который двигает, улучшает мир и нашу страну. Осылайша жаңа министр ғылымның құндылығын Marvel комиксі арқылы түсіндіруге тырысып бақты. Айтпақша, елде ұлттық комикстерге ерекше зейін қойылуы мүмкін. Құрылтайда сөз сөйлеген Әлихан Бәйменов ұлы тұлғалардың образын дәріптеудің тың жолын ұсынды. Біз жаңа технологияларды игерумен қатар ұлттық озық дәстүрлерімізді сақтап, әлемге қазақтың көзімен ұлттық мүддесі тұрғысынан қарауға да қол жеткізуіміз қажет. Сондықтан қазақ тілінде және қазақ туралы заманауи формада ақпарат, білім, әдебиет көздерін қалыптастыру маңызды. Қазақ тарихындағы ұлы тұлғалардың образын пайдаланатын компьютерлік ойындарға және комикстерге халықаралық бәйге жариялауды ұсынамын. Ал сіз бұған не дейсіз? Пікіріңіз біз үшін өте маңызды. Айтарыңыз болса, біздің YouTube-тағы ресми парақшамызға кіріп, осы видеоның астына комментарий қалдырыңыздар, бірге талқылаймыз. Хабарымыздың кезекті санынасы лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, мен өздеріңізбен қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.